Жаралы сезім, жетімдер, Астанаға көктем кеш келеді көркем фильмдерінің авторы. Еркін Рақышевтың тағы бір жаңа туындысы жарыққа шықты. Елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы осы орайда режиссерге соны серпін тың ізденіс дарытты. Көк жолдар деп аталатын фильмі көк тәңіріге табынған қазақ пен көк түркінің тотемі қасқырдың бойынан табылатын ортақ қасиетті ашып көрсетеді. Халық аузындағы көк бөрі ұрпағымыз деген аңыздың түбінде бір шындық барын дәлелдеуге тырысады. Фильм желісіне үңіліп көрсек. Отандық туынды қасқырлар арасында өмір сүрген жігіт туралы. Ол өз арланын жазықсыз өлтірген аңшының баласы. Сәби кезінде кекпен ұрлап кетеді. Бейкүна бүлдіршінді өлімге қимай өз бөлтіріктермен қатар өсіреді. Әйгілі Мауглидің қазақша балама нұсқасын дайындаған режиссер фильмнің өз бағыты мен мақсаты бар дейді. Рухани жаңғыру деп жатыр, ұлттық кодымызды білу керек деп жатыр. Мына киноны негізінен алғанда, мысалы, біз көкбөріден тарағанбыз дейді бабаларымыз. Ол неге деген келсе, көбіміз тосылып қаламыз. Көкбөрі текті, қайтпас, өжет мінезді аң. Жануар болса да жауапкершілігі жоғары. Қазақ ұлтының бойындағы адалдықпен асыл қасиет осы жыртқышқа да тән. Қасқырдың текті мінезі арқылы біздің бабаларымыз, болашақ ұрпағымыз қасқыр сияқты қайсар болса екен деген арман қиялын жастарға жеткізу. Текті аңның образын көрсету үшін режиссер Сібір Маламуты деп аталатын қасқыр тектес иттердің шеберлігін пайдаланған. Ал басты рөлді сомдаған Жандос Исаев актерлік өнер үшін емес, түрлі трюктерге машықтанған маман болған үшін таңдалған. Каскадерлік болмысын көкжалды сомдауға лайық деп санаған. Көкжалдар Еркін Рақышевтың 18-ші туындысы. Түсірілімге бір жылдай уақыт кеткен. Айта кетейік, фильмнің көрсетілімі бұған дейін еліміздің барлық қалаларында жабық форматта өткен болатын. Енді бір айдан соң кинопрокатқа шықпақ. Ал отандық арналардан жаңа жылдан бастап тамашалай аласыздар. Айзат Бауыржанқызы, Абай Құралбаев, Бақыт Байларов, оңтүстік ақпарат.